осы менің жаныма жақын, өзімнің бар болмысымды көрсетуіме ықпал еткен осы 44-ші мектеп гимназиясы. Соған кішкене енді өкінемін. Үш жүздің арасында тұрғана бөліп тұрған қазақ елі, ассалаумағалейкум. Ұлықтаймыз студиясында алғашқы қонақ. Дінмұхаммед Ахметұлы Қонаев атындағы мектепте 20 жыл бойы қызмет атқарған ұлы ұстаз. Жан-жақтылығымен көзге түскен Қоғлан Балталы. Ассалаумағалейкум, Қоғлан Балталы, студиямызға қош келдіңіз. Уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп рахмет айтамыз. Жалпы Дінмұхаммед Ахметұлы Қонаев атындағы мектепке биыл 20 жыл толып отыр. Шын жүректен мерейлі жылдарыңызбен құттықтаймыз. Өміріміз жайлы ұстаздық жолына келудегі сіздің жалпы қалай келдіңіз, сол бізге қызық болып отыр. Сол жайды айтып берсеңіз. Әрине, сұрағыңызға рахмет. Енді барлық бала сияқты біздер бала кезімізден арман қиялдарымыз көп болды. Өздеріңізде де болған шығар. Сол секілді менің де бір арман қиялым болды. Бала кезімде актер болсам деп армандадым. Сол үлкен сахнада өнер көрсетсем, сол өнерімді мен әке-шешем көріп бір қуанып отырғандай болып, соны бір көз алдыма елестетіп, сол қиялды айтымын. Бірақ енді сол қиялдың бәрі әрдайым орындала бермейді ғой. Кейіннен мен 4-10 жасында оқып жүрген кездерімде суретке жақынырақ болдым, сурет салуға, соған деген сол өзіме сабақ беріп жүрген ұстаздарым мені сол бағытқа бағыттап, кейін 10 жасынан бітіргеннен кейін барлық түлектердің арманы үлкен оқу орнына түссем, жоғары оқу орнына түсіп, білім алсам деген. Сол секілді мен де сол ұстаздықты қалап, содан кейін осы Орал қаласындағы Көлрапқа келіп, құжаттарымды тапсырып, кейін емтихан тапсырып, сол енді емтиханда тершене деген сабақ бар. Сол сабақтан өте алмай кейін қайтқан кездерім болды. Енді түсе алмадыңыз? Түсе алмадым, иә. Мен бір емес енді, бірнеше рет келдім. Бұл жерде шынын айту керек, мен осы Көлрапқа 4 жыл бойы тапсырып, одан кейін әскерге кетіп, 2 жыл әскерде болып, содан кейін келіп, қайттан елге барып, елде ауылдайымда, клубта өзім қызмет атқарып, ол кезде ВИА деген бар, өзің білесің, вокалдық инструментальный ансамбль деген, сол ансамбльде ритм гитарада ойнап, ән айтып, содан көптеген ауылдарды аралап, концерт қойдық. Шағын гастрольге шықтық. Гастрольдік сапарларда жүрдік. Содан кейін енді өзімнің сол вокалдық инструментальный ансамбльдің жетекшісі, енді елге танымалы, өздері семьялық ансамбль болған Карим Маралбек деген ағайымыз кейін маған сол осы Оралда Пенестің жанынан музыкалық бөлім ашылып жатыр екен. Сен соған барып көрсетші, өнерің бар, осылай ауылда жүрсең жүріп қаласың деп сияқты бағыттап жіберді. Тағы да сол жиналып, содан кейін енді келіп осы Пенестің жанынан сол музыка факультетіне тапсырдым. Бағым болып, сол алғашқы слух дейді ғой, слух тексеріп, одан жақсы өтіп, кейін экзаменді тапсырып, соған түсіп кеттім. Өттіңіз? Иә, оқуға түстік. Енді оқуға түскеннен кейін мынандай қызық болды, енді бәрімізді қабылдап оқуға, енді біз ауылдан келген балаларымыз, енді бәріміз қазақша оқимыз деген енді арманға келген адамымыз ғой бәріміз. Енді оқуға түскеннен кейін бар группадағы балаларды санап қараса, бір 25 адам болатын болса, соның бір 6-ма 7-ма тек қана қазақтар екенбіз. Қалғанның бәрі орыстар, бір-екеуі жаңа татар солар. Кейіннен өзіміздің сол деканымыз болды, Ломоносов деген. Сол кісі сол бастыларды айтты. Ал енді
бізде қазақ группасы ашылмайтын болды. Сондықтан сіздер орыс группасын оқисыңдар деп. Шынымен енді қатты қиналып кеттім, ойладым. Бізде демек таңдау болған жоқ. Таңдау болған жоқ, иә. Түскеннен кейін айтты енді бізге. Содан кейін енді шешінген содан дайын бастап келіп алып енді 5 жыл өзім оқуға түсе алмай жүріп, одан кейін түскеннен кейін кетіп қалсам тағы елге ниетімен арманыңыз орындалмай қалды. Иә, орындалмай қалды. Сондықтан енді оқуға түсіп, оқып 4 жыл білім алып, содан кейін барып ең алғашқы еңбек жолымды бастағаным ол 24-ші мектеп, біздің қасымыздағы. Сол кезде енді марқұм Қариғат Марыш деген директор болды. Сол директордың өзі барып, ол кездерде бітірген түлектерді әрбір мектеп өзіне керегін барып институттан алып келетін, сұраныс бермеген. Содан бастап еңбек жолында кейін көптеген енді мектептерде істеп бастадым, бірақ осы менің жаныма жақын өзімнің бар болмысымды көрсетуіме ықпал еткен осы 44-ші мектеп гимназиясы. Olan Балтал, жалпы әңгімеңізге қарасам, ауылдың баласымын, ауылдан шықтық деп отырсыз. Соған қарағанда сіздің ауылыңыз жайлы білгіміз келіп отыр біздер. Шыны керек, мектепте жұмыс жасағаныңызбен, сіздің қай жерде туып өскеніңізді білмейміз, әке-шешеңіз жайлы, ауылыңыз жайлы жалпы туып өскен, тіндік қаныңыз тамған жер жайлы айтып берсеңіз бізге. Дұрыс айтасыз. Енді менің туған жерім осы Орал қаласынан 550 шақырым жерде Жәнібек ауданы Ағуба деген ауылда, шағын ауылда дүниеге келдім. Сол жерде Қаби Қайын атындағы орта мектеп деген мектеп бар. Енді әлі күнге дейін жұмыс істеп тұр. Сол мектепте 10 жыл бойы білім алдым. Негізі енді әке-шешем де менің ұстаз болған адамдар. Әкем математика пәнінің мұғалімі, анам бастауыш пәнінің мұғалімі болған кісілер. Мінекей сол ауылда 10 жыл білім алып, сол мектепте түлеп өстіңіз. Қандай қызықты оқиғалар болды, сол жайлы айтып берсеңіз. Ұстаздық жолында жалпы осы мектептің ішінде болып жатқан оқиғалар жайлы. Әрине дұрыс айтасың. Енді мектептің ашылуынан бастасақ, жалпы мектептің ашылуының өзі, осы мектеп қазақ орта мектебі болып ашылды. Сол ашылғанда ең бірінші қызық сәттеріміз деп жатсың ғой. Сол қызық сәттеріміз біздің мектеп біз құрылыста жүріп жатқан кездің өзінде біз документ тапсыруға, осында құжаттарымызды тапсыруға келген болатынбыз. Ол кезде қазіргі мектеп қабылдайтын болса, ол кезде біздің құжаттарымызды қабылдайтын бөлмеміз ол вагончик болды. Вагончик сол мектептің жанында тұрды. Сол жерде басына каска киіп алған мектебіміз сол кездегі басшысы Молдашев Сәрсенбай Жаным деген ағамыз болды. Сол кісі сосын жерде мынау Қайрат Сатқанова бәрінің бастарына каска киіп осы мектептің әрбір құрылған жерлерінің барлығын, қайсысы дұрыс емес соның барлығын түзетіп жүріп, сөйтіп басталды. Енді басталуының өзі бұл енді біздің тарихи сәт сияқты, өйткені біздің мектебіміздің осы ашылуына сол кезде қоғам қайраткері Әбіш Кекілбаев сияқты, Қадыр Мырза сияқты ақындарымыз келіп, осы мектебіміздің ашылу салтанатына қатысып, ақжарма тілектерін айтып, ақ батасын бергені, ол енді біз үшін үлкен бір мақтаныш болды. Сол кісілер тікелей атсалысты дейсіз. Атсалысты, ашылуы. Бір енді әттегене деген сәттер болады, осы әттегене деген сәттеріміз сол кісілермен бір сұхбаттасып, не болмаса бір суретке түсіп қалмадық. Қазір сол қалған болса, қазір біздің бір естелігімізде тұрған болар еді. Оны енді өздеріңіз шет жағасын жалпы білесіздер. Мектептің ашылуында көптеген қиыншылықтар болды, көп ата-аналар, орысы бар, оның ішінде қазағы бар, басқа ұлттар бар. Бұл мектептен қазақ мектебі болғанын қаламай,
көбісі орыс мектеп болса, немесе аралас мектеп болса деп, сол салтанатты шарамызды қолдана плакат ұстап, айқайға тас лақтырып, сондай бір кедергілер келтірді де, содан біздің салтанатты шарамыз аяқталмастан біз ортасына келгенде, аяғына жетпей, соны біз аяқтап, сол қалған шараның барлығын осы мектептің ішінде өткізуге тура келді. Енді сондай бір сәттермен ашылған мектеп. Енді қызықты десеңіз, бұл енді мектептің ашылған сәті әрине ол қызық қой. Мектепте ашылғаннан кейін көп қонақтар келеді, білесіздер. Көп сабақ бере жүріп, сол жаңағы қонақтарды қарсылайтынбыз. Қызылордадан, Тараздан, тағы да басқа олимпиадаға келеді, оқушылар алып келетіні бар, мектеп басшыларының семинарлары болады, оған келетін сол қонақтарды қабылдауменен, одан кейін өзің айтып отырған 5 жылдық тексерістер болып жүрді. Сол тексерістерде таңнан осы кешке дейін жүрегіміз дүрсілдеп, содан өтеміз бе, өте алмай қаламыз ба деген бір қорқыныш, үрей болғаны, ол енді жасырын нәрсе емес. Сол кезде енді директордың орынбасары болып қызмет атқарған Ақжарқын Өтеғалықызының да еңбегі үлкен зор. Мана айтып отырмын ғой мен, мына балалық арман сол кезде орындалмаса да кейін орындалады екен деп, сол мен өзімнің сол актерлық арманым осы мектепте орындалды. Олай дейтін себебім қазақ хандығына байланысты осы мектепте жалпы облыс бойынша үлкен шаралар өтіп жатты. Сол кезде Ақжарқын Өтеғалықызының бір таңғалатыным, ол кісі адамның ішіндегі айтайын деген ойын біліп отырады. Сол кезде бізді шақырып алып, Байдоллақызы бар, Ләззат Қалымқызы бар, тағы да көптеген мұғалімдер бар. Соларды шақырып алып, бізге осындай тапсырма берді. Сол қазақ хандығына байланысты бір спектакль қойғымыз келеді. Мен енді бірден қуанып кеттім жаңағы. Бірақ әр жағынан ойлап отырмын, бұны қалай қоямын, өзім режиссер емеспіз, оны қайдан аламыз рөлімді деген сияқты. Бірақ сол шығып, жиналыстан шыққаннан кейін ақылдасып, сол Ләззат Қалымқызы бізге бір сол кезде қалмақтар мен қазақтардың арасындағы спектакльдің бір үзіндісін тауып алып кетті. Жаңағы Құралай сол деген сол спектакльді қоюға біз бір айдай әзірлендік. Бір айға жақын әзірлендік. Сол кезде мектеп басшымыз бізді кәдімгі сабағымыздан босатып, соны әзірлесіп, өзі жаңағы 2 күн сайын соны тексеріп, қалай жүріп жатыр, қалай енді біз театр емеспіз, киімді кәсіби актер емеспіз, соның жаңағы дайындап, соның барлығын өзіміздің жаңағы мұғалімдеріміз, технологтар киімдерімізді дайындап берген болса, жаңағы әдебиет пән мұғалімдері біздің қалай сөйлеу керек екеніміз, қалай айту керек екенімізді үйретіп, сонымен жаңағы бір 20-25 шақты мұғаліммен сол қойымды біздер әзірлеп осы сахнада ойнап шықтық. Сол кездегі енді қуанғаным шын мәнісінде де мен өзімнің бір бала кездегі арманымды орындағандай болдым. Оның куәсі ретінде мына сіздерге мен бүгін арнайы алып келдім. Мына Құралай сол деген бір сол енді қатты қорғалып жүрдік. Қалай болады, шағанға дұрыс шықпай қала ма енді. Басшыдан сөз естіп қаламыз ба деген сияқты. Сол кездегі жазғаным, сол бір күн қойға бір күн қалған кезде, мен сол түнде осы өлеңді жазып Тебіреністен шыққан өлең, соны қазір өлең оқып берейін. Көптенде бері арманым еді бұл менің сахна ойым, ал өзім болсам үйдемін. Қойылым мынау шыға ма, әлде шықпай ма, білмеймін қазір, мен де бір дел сал күйдемін. Арайлы ақтан шуағын шашты баршаға, ал содан бері жылдарда өтті қаншама, қалмақтың елі қарт келден өтіріп, ортада басынан өткен мұңзағын айтып баршаға. Дархан бір дала, келе жастар шаттанып, бір-біріне сырларын жатты ақтарып, дәл осы сәтте айлы күндерде күлімдеп, бай жанның тойы кетіпті міне басталып.
жанғанда жарық жас келден жатты байланған, қас батыр қазір тұтқынға енді айналған, құралай сұлу қасына келіп тұтқынның құтқарып алып кетпекші енді ойланған. Босады тұтқын қашты енді, міне екеуі даланы кезіп ұмытты күнді кешегі, жайлы жер тауып шаршаған денсау күйменен дәл осы жерде тынып алсақ деседі. Екеуі ғана кеткен соң жырақ басқадан құралай сұлу өзенге түсе бастаған. Шыңғырған дауыс естілді бір сәт, әрден аруды сол сәт жолбарыс талап тастаған. Келгеннің сонда жасқада толды жанара, көтеріп тұрды қан бөккен қызды жаралы. Сол сәтте ару күрсініп кетті үзіліп, зарлаумен тұрды жүректі тербеп азалы. Бос орын жоқ қой, зал толы халық ішінде, шапалақ үні бір сәт үдей түсуде. Дәл осы сәтте оянып кеттім ұйқымнан, көргенім және өңімбе әлде түсінбе, әріптестерімді сыйлаймын бізді түсінген, деп қоям өзім еңсеңді енді түсірмен, түсімді жорып, келемін үнсіз ойланып, жақсы шығарау деп күбірлеп өзім ішімден деген. Бәрекелді, керемет. Мына бір түнде шыққан өлең. Бір түнде, иә. Керемет. Жалпы енді арманымыз орындалған сияқты болды. Иә, қуаныштымыз сіз үшін. Енді мына жалпы сізді ақын жанды адам ретінде бірісі таниды, бірісі танымай жатады. Осы ақындық өнеріңізді өзіңізде паш етіп ашып жатсыз. Одан бөлек осы мектептің бір мұражайына үңілетін болсақ, жаңа комиссия келеді деп жатсыз, кез келген бір концерт бағдарламалар болса, 20 жыл бойы сіз жүргізіп келген екенсіз. Қай суретті көрсек те, сіз сол кездегі костюмдеріңізбен барлығы сол сақталған мұражайда көріп отырмыз. Одан бөлек бір қызық есімде қалған сәт, осы 20 жыл мектепте қызмет еткен сәтіңізде сіз қыс кезі болғанда аяз ата сіз болады екенсіз, және жаз шыға бере наурыз айында өзіміздің жаңа жылымызда қайтадан Қыдыр атаның рөлін сомдайды екенсіз. Сол жайында жалпы айтсаңыз, 20 жыл бойы аяз ата болу. Шаршаған жоқпа дейсіз ғой енді, иә. Шаршаған жоқсыз ба? Шаршаған жоқсыз ба деп. Сұрағыңыз орында, енді әлгі біреулерге сұрақ қойып жатса айтады ғой, біреулер. Мен 20 жыл бойы, 30 жыл бойы бір жерде басқарған, не болмаса жаңағы бір жерде таужымай қызмет еткен сияқты сұрақтар болса, әрине, енді мына сұрағым өзі қызықтау болып кетті. Өйткені енді 20 жыл бойы аязда болдым десем, біреу сенер, біреу сенбес. Бұл енді осы мектепте қаншама азаматтар бар, енді оның бір аязда болдым, оқу-тоқу жоқ нәрсе бар. Енді ол менен басқа адам аязда болмағандықтан мен бір 20 жыл аязда болдым деген сөз емес деп ойлаймын. Енді сол бірінші жылдан қалай бастадым, енді солай жалғасып кетті. Жыл сайын енді өзгерте бергенше бір адам мүмкін өзі алып жүрсін деген де ой болған шығар деп ойлаймын өзім. Бұл жерде де сіздің бала кезгі арманыңыз орындалып тұрған. Қолыңызға бір аяз атаның образында сонда тұрғаныңыз бар да. Бұл жерде де енді өзінше ұштасып жатыр. Актер сияқты сезініп енді аязда болып жаңағы ойнадық қой енді балалар. Бір жағынан енді өзім ойлаймын, балаларға бір қуаныш сыйладық. Балалардың күтетін сол керек. Аязданы күтеді, сол аязданың сыйлығын күтеді. Соларға сол сыйлықтарымызды бергенімізге қуанып, олардың жаңағы өнерлерін көргенімізге қуанып, мінекей сөйтіп енді өмір деген өзі қас пен көздің арасындағы нәрсе сияқты зырлап өтіп кетеді екен. Міне жаңағы өзің айтып отқандай, 20 жыл бойы жаңағы жүргізушілікте болған екен, аяздада да болған екен. Оның арасында өзім жаңа сен айтып отқан актерлік азын-шоғын жаңағы өнерімді көрсетіп ойнаған екен. Енді мектепте көп деген шараларды өткіздік, оның бәрін әрине айтып отыру енді ұзақ кеш барып таң атады дейсіз. Таң атады. Көп деген осы жаңағы келіндер сайысы дегенді де өткіздік осы мектебімізде. Одан кейін біздің көшенің тұрғындары деген әзіл жаңағы қойылымдарды да қойдық. Көрерменге ой тастайтын да бір қойылымдарды қойдық. Дархан далам жырлап өтем өзімді деген жаңағы ауылды сағынып аңсап кеткенде жаңағы ауыл мен осы оқудағы балалардың арасындағы қарым-қатынасты суреттейтін бір көріністерді қойдық. Оның барлығы енді сол кезінде сәтті, әсерлі шықты деп ойлаймын. Манада айтып отырмын ғой, бір жаңағы біздің бір өзіміздің жағымыздан кеткен бір қателіктер шығар. Сол нәрселердің бәрін өзіміз енді бір
жазып алып қалмаппыз ешқандай. Қазір енді соны мысалы көріп отырсаң 20 жылда не болды дегенде көрсетіп отырса ол енді әрине басқаша айғызбен айтқаннан гөрі көріп отырғанда басқаша әсер береді ғой. Бірақ енді сол кезде сол жазып алып қалғанбыз, соған кішкене енді өкінемін. Жалпы абай атамыз айтпақшы, ақырын жүріп анықпас, еңбегін текпес далаға, ұстаздық еткен жалықпас үйретуден балаға. Сіздердің енді басты міндеттеріңіз ол шәкірт тәрбиелеу. Өзіңіздің осы мектепте қаншама түлектерді ұзаттыңыздар, қаншама түлектер осы мектептен ұшып шықты қанаттан. Сол бір өзіңіздің елеулі ішінде бір шәкірттеріңіз туралы айтып берсеңіз. Мектептен түлеп ұшқан, ұстаздан шәкірт өсіп деп жатамыз. Сіздің бір біліміңізді алып, оны қазіргі таңда бір жақсы жерлерде жұмыс жасап отырған осы мектептің түлектері туралы, өз шәкірттеріңіз туралы бір қысқаша айтып берсеңіз. Өте дұрыс. Енді ұстаздың әрбір арманы шәкірт тәрбиелеу ғой, бірақ енді шәкірт дегенде мен өзім бір жеке басым сол шәкіртті жалғыз өзім тәрбиеледім деп меншіктен аулақпын, олай дейтінім. Бірақ осы мектеп ашылғаннан бастап көптеген әншілеріміз болды, көптеген биші, не болмаса күйшілеріміз болды. Осы жаңа айтып отқан менің арманым сияқты актерлік арман бар. Қазір актер болып жүргенде көптеген шәкірттеріміз бар. Соның ішінде атап айтатын болсақ, сонау 2003-2004 жылдарда осы мектебімізде оқыған Думанова Мариан деген оқушымыз болды. Мектепте оқыды, ол 11 бітірген жоқ, бірақ 8 бітіріп, белгілі себептермен Алматы қаласына көшіп кетті. Бірақ осы мектепте оқыған кезінде көптеген сайыстарға қатысады. Өте сондай дауысы зор, керемет, сахнаның тілін түсінетін, сахнаны білетін, кейін дауысы керемет әнші қызымыз болды. Кейіннен енді сол оқушымызды жылдар өткеннен кейін үлкен теледидардан кәдімгі қазақ телевизиясында түсірілген Қара шаңырақ деген кинофильм бар, оны өздеріңіз де көрген боларсыздар. Сол Қара шаңырақ деген фильмде осы біздің Мариам деген қызымыз кейін үлкен рөлді сомдап ойнап шыққанда әрине ойымызда бір қуаныш болды. Өйткені біздің мектебіміздің 44-ші мектептің шәкірті деген сияқты. Одан кейін енді өздерің жақсы білесіздер, Рахметжан Данияр деген жастарға танымал Дидий Рекорд студиясының басшысы. Өзінің жеке шығарған әндері де бар, өздеріңіз енді біліп жүрсіздер. Одан кейін Сатыбалдиев Жарас деген оқушымыз бар. Талай мен өзім күйші болмасам да, сол күй сайыстарына қатыстырып жүрдім. Жүлделер алып, қалалық республикалық байқаулардың жүлдегері атанып. Кейін Алматыдағы консерваторияны бітіріп, мынау белгілі атақты композитор Нұрғызбек Тілендиевтің Отырар сазы оркестрінде көркемдік жетекшісі болып қызмет атқарып күні бүгінге дейін осы бір жылдай болған ғой, осы енді қаламызға қайтып келіп қазір Құрманғазы атындағы саз колледжінде ұстаздық қызмет атқарып жатыр. Қолым балталы енді бағдарламамызда аяғына таяп келді. Жалпы бүгін біздің студиямызда болған қонағымыз Қолым балталы Дінмұхамед Ахметұлы Қонаев атындағы нөмір 44 мектеп гимназиясының еңбек сіңірген алтын әріппен жазылатын ұстаздарының бірі студиямызда қонақта болған болатын. Жалпы енді ақын жанды өлеңде айтар, танымал, керемет, өзінің жаңа айтып жатырған бала кезіндегі актерлік шеберліктеріңізді қазірде нұсқап жүрсіз. Сізге алдағы уақытта шығармашылық табыс тілейміз. Енді мына біздің алғашқы бағдарламамызды келіп ашып беруге атсалысып жатқаннан кейін сізден бір қаде сұраймыз. Бір керемет қазақтың қара домбырасын қолыңызға алып берген екенсіз. Бір жақсы бір өлеңдетіп әудеп жіберсеңіз, жолымызды осымен аяқтасақ бағдарламамызды. Жарайды, рахмет. Өте қуаныштымын. Біріншіден сіздердің осы бағдарламамызға келіп сұхбаттасқанымызға. Екіншіден енді осы сәтті пайдаланып, 20 жылдықтың қарсаңында өзіміздің осы мектебіміздің
başçıların sonra айтып отырмын ғой, сәрсенбі жылынан бастап Ақжарқан Мұтайғалова қызы бар, қазір енді білім басқармасын басқарып отырған. Және де барлық осы ұжымымызды осы 20 жылдық мерекесімен құттықтағым келеді. Дендері сау болсын, отбасылар аман болсын, еңбектері жемісті болып, тек қана шәкірттері биіктен көріне берсін деген тілек айтқым келеді. Енді жаңа айтып отырмын ғой, біздер енді ақын дегенде енді бір ақындық атағымыз жоқ, бірақ дегенмен де бір қолымызға қалам алып өлең жазатын сәттеріміз болады. Өлеңді орындамай тұрып, мына осы арнайы осы түнде ғана сиясы кетпеген деп жатыр ғой, сол секілді түнде жазып шыққан бір өлеңім бар. Сүйікті мектебіме 20 жыл деген. Соны қазір оқып берейін, содан кейін әнімді орындап берейін. Тұсаукесер деймін. Тұсаукесер. Күні кеше жазылған. Иә. Керемет, тыңдай. Онда енді былай деген екен: арайланып ата берсін көктегін, басып өттің талай жылдар өткелін, ұясынан сан түлекті ұшырған 20 жылың құтты болсын мектебім. Ақтап әркез алға қойған сенімді, білімді ұрпақ биіктерден көрінді, тәрбие мен білімдері ұштасқан гимназиям, мақтан етем өзіңді. Ұстаздары білімде де білікті, оқушылар ақтар әркез үмітті, жақсы басшы, жанашыр боп әрдайым, бір ұжым ғып, бір арнаға ұйытты, таудай биік білімді ордам еңселі, мақтан етіп жүрсін мәңгі ел сені, шәкірттері оза шауып бәйге алған, сүйіп өтем мен сені. Бәрекелді, керемет. Рахмет. Енді өзіңіздің енді ұстаздар күні деп жатырмыз, сондықтан енді ұстаз туралы бір ән орындайын. Ол енді бәрімізге белгілі ән. Қосылып отырсаңыздар да болады. Халымда шәкірде басиетің, ұстазың бар сенің қасиетің, білім берген, ой берген, ақыл берген, көз алдымнан кетпейді асыл бейнең. Ұстазым, ақылшы дос, ой арманым, арнабызым сізге осы аялданым. Ұстазым, ақылшы дос, ой арманым, арнабызым сізге осы аялданым. Біздерде еді үміт алған, ұстазым мен сені ұмыталман, үйретем тек өмірдің парасатын, ағарды ғой біз үшін қара шашым. Ұстазым, ақылшы дос, ой арманым, арналсын сізге осы аялданым. Ұстазым, ақылшы дос, ой арманым, арналсын сізге осы аялданым. Арналсын сізге осы аялданым. Ой, бәрекелді, рахмет. Оған сізге тағы да шығармашылық табыстар тілейміз. Осымен біздің бағдарламамыз аяғына жетті. Бізде қонағымыз 43 мектеп гимназиясының ұлы тұлғалы ұстазы Қолдан Балталы. Ұстаздарымызды ұлағаттайтын ұлықтаймыз бағдарламасы. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар.